Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы әкелінсін. Шаңырағы Қазақ ұлттық аграрлық университетіне қош келдіңіздер. Добрый день, дорогие студенты, уважаемые преподаватели. Сегодня знаменательный день для всей системы образования, день знания. Это день добрых начинаний и свершений, начало нового этапа в становлении личности, постижения студентами наук и участия в общественной жизни. Бүгінгі білім күніне арналған мерекелік жиынымызды ашу үшін құттықтау сөз кезегі. Университетіміздің ректоры, Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының вице-президенті, академик Есболов Тілектес Исабайұлына беріледі. Әріптестер, университеттің студенттері, биыл қасиетті Құрбан айт мерекесі халықаралық білім күнімен сәйкес келіп отыр. Бұл жақсылықтың нышаны. Баршаңызды Құрбан айт мерекесімен және жаңа оқу жылы басталуымен құттықтаймын. Отандық ауыл шаруашылығы білімі және ғылымының көшбасшысы Қазақ ұлттық аграрлық университеті бүгінгі күні заман талаптарына сай жаңа бағытта жаңа даму үстінде. Қазіргі уақытта университетіміз еліміздегі аграрлық индустриалды білім мен дамудың ғылыми индустриалдық ошағына айналды. Ұлттық бағыттағы тәрбие мен озық білімді ұштастыра отырып, біз әлемдік стандартқа сай өзіндік даму моделімізді қалыптастырудамыз. Мен жақында ғана 15 тамыз күні Ақордада елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қабылдауында болдым. Кездесу барысында отандық аграрлық ғылым мен білімнің дамуы және осы саладағы күрделі мәселелер мен оны шешу жолдары туралы оқу орнымыздың ұлттық зерттеу университетіне трансформациялау жұмысы туралы баяндадым. Трансформациялаудың бағытындағы бүгінгі Қазақстан Республикасы жоғарғы оқу орындарының ішіндегі бірінші болып
агротехнологиялық хабтың жұмысы ерекше елбасын қызықтырды. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы университет жұмысына оң баға беріп, білім сапасын арттыру, жаңа формациядағы мамандар мен ғалымдарды дайындау, ғылыми жобалардың нәтижесін өндіріске енгізу, тағам қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жаңа жұмыс орындарын ашу, білім ғылым өндіріс интеграциясын дамыту мәселелері бойынша нақты тапсырмалар берілді. Қазіргі кезде жастарға мемлекет тарапынан үлкен қолдаулар көрсетуде. Сондықтан университетіміз, қабылданып жатқан жастарымыз бәсекеге қабілетті, озық біліммен қаруланған ауыл шаруашылығы саласында инновациялық технологияларды игерген жаңаша ойлайтын білікті маман болып шығуы тиіс. Біз оған сеніміміз мол. Жаңа оқу жылы біздерге жаңа міндеттер жүктейді. Биылғы оқу жылына университетімізге 1000-нан астам студент мемлекеттік грант бойынша, 20-дан астам студент облыстық грант есебінен қабылданды. Бұған қоса 1000-нан астам талапкер оқуға ақылы келісім шарт негізінде қабылданды. Магистратураға бөлінген 400 гранттың 336 мемлекеттік индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша қабылданды. Сонымен қатар 60-тан астам BG докторант аграрлық білімдер жетілдіру мүмкіндігін алады. Бұл республика бойынша өте жақсы көрсеткіш. Жалпы есеппен алғанда университет биыл 3000-ға жуық жастарды оқуға қабылданып отыр. Барлық жылдармен салыстырғанда биылғы көрсеткішіміз жоғары. Бұл бұрынғы жылдармен ерекше өзіміздің нақты көрсеткішіміз деп айтқымыз келеді. Осының өзі біздің университетке деген зор сенімнің уақыт өткен сайын артып келе жатқанын бәріңіз жақсы білесіздер. Аграрлық сектор ел экономикасының драйверіне айналып отыр. Бүгінгі күні ғылым арқылы, ғылымданған өндіріс арқылы қадыр мамандарды дайындау, ғылым ел экономикамыздың локомотив екенін бәріңіз жақсы білесіздер. Біз университетімізде негізгі өзіміздің жұмысымызды білім жүйесіндегі сапалы кадр маман дайындау жұмысымыздағы негізгі бүгінгі сүйенетін бағытымыз ол ғылым. Ғылымданған өндіріс. Осы бағытта мына биылғы қабылданып отырған біздің университетке мына 1000-нан жүйрік ең білімді де білікті еліміздің республиканың әр түкпірінен келіп отырған балаларымызды тағы да университет ұстаздарының атынан, мына жоғарғы курста оқып отырған балалардың атынан, ғалымдардың атынан бәріңізді үлкен бір мына бүгінгі мерекемен құттықтағым келеді. Мерекеміз құтты болсын. Оқу орны жанында Олжас Сүлейменов атындағы гуманитарлық білім және тәрбие орталығы мен Қазақстан жолы орталығы аясында көптеген бірлестіктер мен үйірмелер жұмыс істейді. Мен ойлаймын, ерекше бір қызығушылықпен, белсенділікпен біздің мына жастарымыз осы жұмысқа қатысады деген сенім бар. Студенттік өзін өзі басқару жүйесі арқылы жастарымыз пәндік олимпиадаға, мәдени көпшілік шараларға, қоғамдық жұмыстарға белсене араласады. Биыл студенттеріміздің құрылған жасыл ел жасағы университетіміздің жаңа оқу жылын дайындап, оқу корпустары мен жатақханаларды жөндеу жұмыстарына көмектесіп, үлкен жұмыстарымызды атқарып отыр. Біз жасыл ел Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттеріне ерекше құрмет білдіреміз. Бәріміз қол соғып қояйық. Біздің мерекеге ата-аналарымыз қатысып отыр. Осы балаларымыздың жақын туыстары қатысып отыр. Бауырлары, әпкелері қатысып отыр. Біздің балаларымыз
университетте, университет қабырғасында бүгін университеттің бұйрығымен бірінші курсқа қабылданып отырған студенттерге айтатынымыз. Сіздер өз таңдауларыңызды дұрыс анықтадыңыздар. Өздеріңіздің көздеріңіз жетеді. Университет барлық жағдай сіздер үшін жасайды. Ал енді әр қайсыларыңыз бүгіннен бастап сіздер студентсіздер. Университеттің өзінің ерекшеліктері бар. Университеттің талаптары бар, мөлшерлері бар. Университеттің өзінің нормалары бар. Әр студентпен жеке-жеке келісім шартта болған. Соған байланысты қосымша қандай талаптар қойылады? Бүгін қазір әр факультетке барғанда сіздермен тікелей нақты кездесу өткізілді. Мерекеміз құтты болсын. Естіген шығарсыздар, баламыз Алматы облысында әр түрлі жағдай өмірде болады. Жас қызды құтқарып қалып, соған мынау ерлік жасап, өзінің өміріне қауіп түсіп тұрса да, сол жас қызды құтқарып қалуға осы үлкен ерлік көрсетті. Теледидардан барлықтарыңыз естіген шығарсыздар. Университетке биыл қабылданып отыр. Теледидарда айтты, мен Қазақ ұлттық аграрлық университетін таңдадым. Местное самоуправление, жергілікті басқару, сол мамандық бойынша қазір университетіміз студенті ректордың грантымен биыл осы жұмысын бастайды. Сәттілік тілейміз. Осындай біздің патриот, осындай ержүрек, осындай табиғатымен ерекше жаратылған балаларымызға біз ерекше мақтаныш тұтамыз. Сабағыңды жақсы оқып, осы университеттің ең үздік студенті атанатыныңа сенеміз. Оқу жылы құтты болсын деп сұрап жатырмын. Студенттер, оқу жылы құтты болсын. Әрбірі қайталанбас таланттарын арнаған ақ ниетке ағарманын. Бірінші курстағы студенттер, құтты болсын бүгінгі қадамдарың. 2001 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен университетке ұлттық жоғарғы оқу орны мәртебесі берілді. Қазақ аграрлық ғылым білімінің жетекшісі, Қазақ ұлттық аграрлық университеті беделді ғылыми мектебімен қуатты материалдық техникалық базасымен, білікті ғылыми әлеуетімен ерекшеленеді. Ал өнерлі жастардың басын біріктіріп, олардың талантын ұштайтын Дидар атындағы студенттік шығармашылық орталығының құрамында сан алуан үйірмелер мен бірлестіктер бар. Ахмет Жұбанов атындағы ұлт аспаптар оркестрі, Гүлбану би ансамблі, жас талант театры, дәстүрлі ән айту, эстрада мен ән айту үйірмелері, Қазақстан жолы орталығы, спорт секциялары, әскери кафедра жан жақты тәрбие беруде үлкен рөл атқарады. Сан саласы сай келген сапасына, 6 факультетімнің сырымына, оқытушы ғалымдар тер төгуде, ілесуге әлемнің ғылымына.
талайға арманбысың. Бұл менің факультетім, мақтанышым. Тау тұлғалар шығарар әлі талай. Әнім болып биіктерге самға құсым. Тоқтамас су жүйесі халық үшін, самсатқан шөлін басып сағын үшін. Осынау біздер түстік факультетке, одан сайын шарықтап, даму үшін. Заңменен, тәртіппенен басып алда, әлі талай шығамыз асуларға, сарқылмас бойымызға қуат берер. Факультетім жасай бер, алға, алға! Төрт түліктің өнімін өндіріп жүрген факультет, сүтін өңдеп балдайғып елгі сынған факультет, сапалы тағам дайындап ұсына білген халыққа, топ алдында тосылмай, барлығын айттым жасырмай, талай тұлға шығарған факультет біздің осындай. Топырақтың құрамын зерттей білген, салған дәні жемістеп көктей білген, қоршаған ортамыздың тазалығын ғылыми тұрғысында еттей білген, мәпелеп баптаған өсіріп жемісін, үмітін ақтаған қуантып ел үшін, маңызды мамандық мен үшін қанатын самғатып кеңейткен өрісін. Аралаймын ауылымның төрт түлігін, төрт түлікпен көрінген тек тілігім. Жан жануар малыңыз сырқаттанса, емдей тұғын бар еді ептілігім. Елімнің болса екен тілігі сау, малға толсын гүлденген түрімен тау. Төрт түліктің төлдері асыл болып, құртқа толсын береке бақшамен бау. Дерттен ада бола берсін өрген мала, баға келсін арайлы аққан таңа. Факультетім сәйгіліктей алға озып, ғылымда көп жаңалық аша дәлі. Факультетім талай жасқа келіпті, талай мықты мамандарды беріпті. Техниканың тілін түгел үйреніп, инженерлер өз жұмысын өрбітті. Ал қадірлі білім қуған жастылап, қазағымның шамшырағы болыңдар. Жүректегі ақ тілегім біреу ақ, білгір маман, мықты инженер болыңдар. Жерімнің бір байлығы орман болған, орманға факультетім қорған болған. Ағашын әр талымен күтіп баптап, елімнің әр өлкесі көгалданған. Таусылмас мол білімді ұсынасың, өзіңмен домалайды өрге тасым. Үшқан қыз жүгірген ан қазынамыз, байлығым жүрегімнің тұсындасың. Өз жасырпа, отанына өркені, үміт артқан болашағы ертеңі. Туған елдің даңқын көкке өрлетіп, гүлге бөлеп жасартамыз өлкені.
шексіз шер бақытты. Рахмет. Yeah.
қалады. Көп қаңыр көптен панасы, күн нұрын төккен даласы. Іс-шарасы өтеді. Факультет деканының басшылығымен өтетін іс-шараға қатысу үшін өз факультеттеріңізге баруларыңызды сұраймыз.